Шығыс Қазақстан облысында соңғы 3 жылда 47 елді мекен тірек ауылдары ретінде белгіленіп, 800-ден астам жоба жүзеге асты. Жарма ауданындағы Шалабай ауылында бірнеше әлеуметтік нысан бой көтеріп, 50-ге жуық жұмыс орындары ашылды. Халық мемлекеттің қолдауымен әртүрлі кәсіпті де меңгере бастаған. Ал биыл елбасының жолдауы аясында ауданда жаңадан инфрақұрылымдық жобалар жүзеге асады. Толығырақ осы облыстағы меншікті тілшіміз Болат Көкенайұлының репортажында. Шығыс Қазақстан облысында соңғы жылдары тірек ауылдарын дамыту бағдарламасы аясында қыруар шаруалар атқарылды. Жаңадан жұмыс орындары ашылып, тұрғындар сапалы ауыз сумен қамтылды. Көшелер көркейтіліп, ел еңсесі тіктелді. Шалабай ауылында 1200-дей адам тұрады. Негізінен халық мал шаруашылығымен шұғылданады. Ерғазиновтар отбасы 20 жылдан бері түйткілі тарқамаған сапалы ауыз су мәселесін шешім тапқанына қуанышты. Нысанды салуға республикалық бюджеттен 265 миллион теңге бөлінген. Міне ауылымызға су келіп, таза су, үйімізге де су тартылып, елбасымыздың арқасы осының бәрі ауылды жерге мынандай мүмкіншілік жасап беріп жатқаны, автоматын орнатып, кір жуатын машинын орнатып, ыдыс жуатын машинын орнатып, балаларға жақсы болды, бәрі де рахметімізді айтамыз. Тірек ауылдарын дамыту жобасы осыдан 3 жыл бұрын қолға алынған еді. Мақсаты барлық мемлекеттік бағдарламалар мен бизнестің әлеуметтік жауапкершілігін бір арнаға тоғыстыру арқылы ауылдың әл-ауқатын жақсарту. Мәселен, шалабайлық балаларға арнап мына хоккей кортын жергілікті шаруашылық салып беріпті. Конки тебуді де білмейтінбіз. Міне енді ғана үйреніп, осы жаңа 3-ші орын алып келдік. Түнде ойнаймыз, күні-түні тренировка жасап. Бақсық пен шалабай командамыз бірігіп, бір команда ашсақ, сөйтіп үміттенеміз, облыста 1-ші орын алсақ. Мұнан басқа ауылда мемлекеттен шағын несиелер алып, өз кәсібін ашқан жандар да аз емес. Бірі тұрғындарды сапалы, әр бағасы көңілге қонымды нан тоқаш өнімдерімен қамтып отырса, енді бірі тұрмыстық қызмет саласын қолға алған. Биыл ауданда елбасының жолдауы шеңберінде бірнеше әлеуметтік жоба жүзеге аспақшы. Біздің ауданның ор өзінен үлкен жол кетпекші, Өскемен Алматы жолы 150 километр біздің ауылдың үстінен өтеді. Семей, Ақтоғай, Алматы үлкен электр желісін салу. Біздің аудан үстінен 100 километрден астам жер өтеді. Осының барлығы біздің ауданның инвестициясы, адамдарға жұмысшылары. Осының барлығын карьерлерін бәрін есепке алып жатырмыз. Ертең ауданнан жұмыс жүрген кезде біздің кәсіпкерлер жаңағы осы үлесімен қосылады ғой. Ал Шалабай ауылының тұрғындары биыл тағы да шағын несие алып, бұрын болмаған жобаларды игеруді жоспарлап отыр. Жаңа кірпіш құю цехы, омарташылық, фотосалон, аяқ киім жөндеу шеберханасы солардың қатарында. Болат Көкенайұлы, Медет Өмірханов, Шығыс Қазақстан облысы, Жарма ауданынан.